Ал енді бүгінгі шарақтың әңгімесін айтайық. Мынау қазір мынандай жағдайлар болып жатыр. Маған енді көп нәрсені көрсетіп, бұны бұрын жазатын соның бәрін сайттарға. Мынандай болады, мынандай болады деп. Енді ол енді Алла тағала өзі біледі ғой, қалай не нәрсені шындыққа, мына шындық дейді бізге көрсетілген нәрсе. Соны шыңға шырғау Алланың өзінің ісі. Оған неге болмады деп айтқан Құран дескерден жамандықты жақсылықтай тілемеңдер дейді. Бұл жамандық қой. Сол көрсетті маған бір керуен деген жолдың бойында көбісі мына қыздар әйелдер көп екен деп жастар бар анау сол неғыпжатырда қырыпжатырда енді былай машит қалған апат болған ба жол апатынан соның үшін былай неге оянып кетіп қап мынандай жағдай болды деп ол деген сол керуенге сынақ түседі деген сөз ғой енді мына біздің керуенге сынақ түседі деген ол тек қана емес жолдағы біз ғой енді бәріміз жолдағы есептеймін біздің бәріміз де сол мінезімізге қылығымызға не соны жауап бере бастады деп ескертіп жатыр олар бұл болатын жағдай тағы біреуден түсті тоғыз ақбусың қарға осындай ажал күн түсті деген ол кімдер болады қазір енді арпалысып жатыр арпалысып жатқанда баяғыға дейін мына масхабпенен басқамен үйреткен ата жолы деген секта ата жолы деген ол осындай ылғи жаңағы көбінесе мына біздің аққу сұңқарларымыз білдірген бәрі неше түрлі өтірік баталып беріп өтірік осы сендердің өздеріңде осы қанша жыл жүрдіңдер не таптыңдар мінекей маған мен келген кезде бижан айтқан маған ол осы баталып берді жеті адам көтерілді деп алыпты дұрыс қой енді ол қуанған адам кім де болса мен айтамын ол өтіріктен бұл ренжіді өтірік ол мүмкін емес жеті адам көтерілгені ол басқа жағдай болды міне енді ғана түсіне бастады білдің ба жеті адам бірінші әуелі денсаушылықпен байланысты болады біз өзіміздің денсаушылығымыз тазалығымыз мына өрісіміз дұрыстанбай біздің атамыз көтеріліп кетті деген ол әшейін нәрсе да қазір мына әсіресе жалаң бас жүретін ешқайсының атасы түгел емес сол жеті ата деген осы біздің жеті өрісімізбен міндетті түрде байланысты өрісің солықталады қалай не болады сол ақпаратқа жалғана бастайсың осы жеті атаны түгендеу деген өзінде де қазіргі осы біздің ата жолындағы біздің көрсетіп жатқан осы үлгі осымен келеді енді бұл үлгіде не бата қазіргі кеше мына біраз жерде кімді білмей бата талқыланып жатыр ғой ақылы талқыланып жатыр әркім өзінің білгенін айтып жатыр бірақ батаны тануы ол ақындық қасиет қазір қанша не соның көбісі үнді танымайды үнді тану үшін өз мысалы шәкәрім атамыздың мен шәкәрім атаның өлеңін оқысам болды кітабын алып қолыма алсам шамадан өлең жазып кетемін да бір не келеді да бір өлең басып қойдым сосын қоямын қазір оқымайтын болдым оқысам өзі өлең жазып кетемін абай атаның өз ішкі үні тұрады сол құранның үні деген сол мына менің сөзімнің сырты күміс іші алтын деген үн алтын яғни үн не нәрсені адамның ойында бұзатын адамның ойында дұрыстайтын ол үн алтын деген не бір байдан қарыз сұрап келген екен бір кедей келіпті табалдырыққа отыра қалыпты да отыра қалыпты да сосын шамалайды ал енді айт деген ғой айт неге келдің десе бай маған қызыңды бер деп айтады дейді да сосын анау күліпті бай сөйтті сен әне жерден тұр депті да ол табалықтан мына жаққа отыршы депті сол жерге байдың ұсқан жеріне отырыпты сен отырып тап сосын есін жинап неге келдің десем мен осындай осы сізден бір малыма қарыз сұрап келіп едім деген да өзі қарын айтқанда мал сұрап келіп едім сізден деп онда дұрыс болды деп сөйтсе ана босағаға бай алтын көміп қойған екен да сол отырған кезде ана алтын буы ғой әсер берді бірден ол ана үн келді ол бай керемет болды да сол алтыны бар адамдар байдың қызын сұрап отыр да бай маған қызыңды берші деді әне жерге отырып еді өзінің кедей екенін түсінді үн деген осы құран үн деген үн алтын құранның үні арабының нұры сары ол алтын мына сондықтан мына құранда оны айтқан ғалымдар мен машайықтар залымдар олар алтын күмісті жинап алады да алланың жолынан тосады деген яғни сендер қазіргі алып жатқандарың ақ қуат ақтан мына айынан басталады да соның ішінде тұр алтын да күміс те бар біз соны өзіміз өндіруіміз керек мына әйелдерде алтын көп болады әйелдің несі нұры алтынды әйелдер өндіру керек жаңағы сары қарын бәйбіше деп айтатын себебі ол еркектер күміс өндіреді сондықтан айтады алтын басты әйелден бақыр басты еркек артық дейді ол неге өйткені артық болатын себебі жаңа алтын адамның несін бұзады да көбейіп кетсе ал күміс ол керісінше ол ана
жамандықтың бәріне атты ол тазарту үшін. Бұның өзі қарап отсам, қазақ қона жан ғылымы Құран дегеннің өзі қазақтың осы өзіміз сөзімізде күнделікті әдемінде. Ал енді мынау қазіргі разы елді қанша дегенмен де бір бірыңғайланып келе жатыр ғой, ата жолының қандай екенін мына сендер түсініп астыңдар да. Осындай бір қазақ халқында енді бар, енді Құдайға шүкір, әйтеуір түсініп бір шамалы бата қандай болады, жалпы ата жолымен қалай меңгеруге болады, ата дәстүрімізін осы бірауыр құпияларын, сырларын меңгеріп жатқандар көп. Бұл не, осыны алла тағала осыған көбейте береді енді. Мысалы ертең мына бижандар бір шамалы өзінің несін қарқынын осы меңгерді ма, ертең тағы 9 бижанын шығарады. Сол сияқты ертең мына кімде асылбектер болсын, әйтеуір өзінің қарсылықтарын меңгеріп шығады ма, тағы осындай асылбектей бір 9 асылбек мына көлеңкелерді сөйтіп көбейтіп жатады да. Осы неге қазақта айтқан ғой, 9 жолдың торабы. Неге 9 деп айтады? Барлық санын белгілеп қойған да. Жалпы жүректің 9 түрі болады. Адамзатта жүректің 9 түрі болады. Соны қазақта мына бізде айтқан 9 түрі төбеден келмей, тек тартылмас деген. 40 қожа 40 асылмай, 9 түрі төбеден келмей, тек тартылмас деген. Яғни 9 түрі деген осы 9 жүректің сипаты. Соның жетеуі біздің әрқайсымызда тұр да. 7 түрлі. Мысалы бір жүректе бізде 7 жан. Яғни әрбір жан кейін осы осылай көбейеді. Енді оның қалған екеуі, міне 9 жүректің 3 түрлі жүрек қалды, соның енді қалған осы 7 жанның 9 жанның қалған екеуі ақыретте болады. Біреу көктен, біреу жерден. Сонда Құранда сендер табандарыңнан, төбелеріңнен жейсіңдер дегеннің өзі сонан жан жүрекпен бірге жүреді мінекей. Бұның өзі осы қазақтың дәстүрінде қазақтың осы тілінде тұрды жан ғылымы. Қазір осы жан ғылым туралы қандай не болсын, мына мазхабтың білімінде де жоқ, тарихаттар мен сопылықтың бар кітаптарын оқып шықтым, жалпы жан туралы бұл туралы жоқ, бізде ғана бар, осы ата жолында ғана бар. Енді әлі айтылмаған құпиялар көп та, әлі ол қалай болады, адамның өмірге қалай қайталанады, қалай келеді деген сияқты осылардың бәрі Құранда тұр. Мынандай жағдай болып жатыр. Кеше біреу маған жазады екен, таныс қой, осындай бір ағайымыз бар еді, қысылып жатыр, Беларусиядан жүрек ауыстыратын болыпты, соған 45 миллион ақша керек, соған жинастырып жатырмыз деп. Сосын мен айттым, сол 45 миллионсыз да болса ата жолында жазбадым сол деп. Ол қалай деді, сен оны ордаға орда сұрады дедім, барда ордаға орда сұрады, сол не болады, сол болады дедім да. Соған сұратқан екен бүгін шалып жіберіпті. Қарап отырсаң енді оған шынымен әруақтың қыспағы, біраз тапсырмалар түсті. Енді бүгін енді мен айтамын, олай болатын болса былай бол, сен ана алда бір 20 мың ғана осы теңгені ата жолына сал, қатым құран шығынан түсін бер, қатым құран шығарып сосын жауап келеді бір нәрақтың әр қарай істейтін деп. Соны елеп кетті, қарашы сонда. Сонда ойлас, сен 45 миллион анау неге Беларусияға жүрек ауыстырған дұрыс па, әлде сонан енді сен бір 450 мың ақшаң кететін шығар, сонымен сен денсаулығыңды Құдайдан сатып алған дұрыс па? Қарашы, көп болса 450 мың кетеді бір, онда сен бір жылда бермейсің ғой. Ол әуел бір міндетті түрде 9 құрған, бірақ көбісі соны айтсаң шошып кетеді, онан 45 миллионды беріп жүрек ауыстырған дұрыс дейді да. Міне енді осындай жағдай болып тағы қандай болды, оны мен нақты айтып отқан жоқпын. Мына маған бір күні төретамнан хабар келді, айтады да, анау менің күйеуім өлейін деп жатыр дейді, докторым өледі деп айтты дейді. Анау қасым қасып келмей қойды, әдем азамат қасықпенен аузынан тамақ беріп жатыр. Содан мен айттым, оған сен ана дәреттің бар ма, басында орамал бар ма, сен шымын толып дәрет беремін, қолында бір тамақ берсең сол тамақтың өзі ем болады ғой деп. Енді ол көріп тұр, өзінің түрін көрсетпей тұр ғой, яғни түрінің бәрі шайтан болып тұрған көрініп тұр ғой. Енді олай болса деп міне Құраннан сұратып 9 құрбандық түсіп тұр, күнәлері көп екен да. Оны біреу енді ірі қара түсіп тұр, соған айтады, енді маған сырақат берілсін Құран деп 9 ірі қара түсіп тұр қалайтын. Енді оны 9 ірі қара десең шошып кетеді да, мүлде жасамай қалады. 9 құрбан біреу ірі қара деп айта салайық дедім мен енді, сол дұрыс деп. Өйткені қазіргі адамдарға анаң саған денсаулықпен сатып алып оған сенбейді, Құдайға береді деген. Сонан не керек, ана ағайындары әйтеуір бар екен, соған бір ірі қараны шалыпты. Ірі қараны шалған, соған маған айтады, ірі қараны шалып қатым құран оқып қалай оқытамыз дейді.
Қатын Құран деген үлкен кісі болсын, әруақпен жалғанып тұрған болсын, тақуа болсын, сосын тажырды сөйтіп оқытасын десем, оған енді қандай иманға барсам болар ма? Болмайды иман деген. Өйткені олар кеше ғана атабағын әруағынан айған олар көбісі тағы жалғанып тұрған жоқ. Десем, соны ақыры қоймады да, сосын енді мен енді, мен айтамын енді біздің Қатын Құранның қағидасына сен құрбандық шалсаң, соның бір несін ауыз тиетін алып келесің де, мына неге бересің де, сол біз ауыз тиген боламыз. Сонан кейін біз Қатын Құран шығарамыз. Болмаса әйтеуір басқа нені арындайсың сондай. Өйткені сен құрбандық шалдың ғой деп. Сөйтсем ол да жоқ, мынау жоқ. Енді мен астарлап айттым ғой, ең болмаса енді сен ана садақаны ырымда да сосын тізімін жіберші деп. Тізімін жіберіпті. Мен ойладым енді, бұл не болған екен енді. Тағы да құрбандық шалған екен деп. Соған енді қарасам, құрбандықтың ақшасы келіп тұрды. Сол екен дедім де Қатын Құран шығардым. Сөйтсем ол құрбандықты Атыраудан біреу аударған екен, үш күннен кейін хабарлады, аға мен уақытым болмай еді, өйткені құрбандығым Қатын Құран шығарта берген деп. Мен айттым, сенің орныңа бір Қатын Құран шығарып десем, олар қуанып алып, жақсы болды, сауапқа қалған екен мұнда дейді. Көрдің ба? Сонда анау соны аялып отырып, Қатын Құран оқылды. Енді мен оны былай да тегін оқуға болады да, оны ауырып отырмын. Бірақ мына адам әркім ниетін қарайтын деген. Пайғамбардың айтқан қабыл болмайтын дұғадан сақтаныңдар деген. Мен сол қағиданы ұстап отырмын, ең басы өздері ниеттенсін, ата жолында шынмен жәрдем сұрасын. Адам ниетінде ғой, мен мына Құранды оқытсам, мен күйім жақсарады екен деген ниет пайда болу керек қой, я ағам деп. Соған не керек? Бір айдан кейін хабар келіп тұр, бір айда жетер жетпісте. Күйім тұрды, бірақ памперспен жүреді, памперспен сіздерге әкелуге болмайды дейді. Құлаудан. Ақымақ болмаңдар деп, ана жақта ана қайтып, Қорасан атаулар суға түсіңдер, тұр ғой әулиебей деген, бәрі өздеріңде тұр ғой. Асанадың нелерің бар бұл жерде деп. Сонымен үнтінсіз кетті. Қарашы міне, өлек деген адамды құдай соны құрбандықпен тұрғыз жіберді. Анау өлек деп өзі шешім шығартпаған ғой. Осындай жағдайлар көп болып жатыр қазір. Бірақ оған ана ниетін дұрыстай алмайтында оған анау жаңа шетелге барып бірден ауысып кетін болса тәлемің болдыр десе соған сенеді да құдай саған мына жерін тегін береді сен құрбандығың десе оған сенбейді. Енді мынандай жағдай болып жатыр. Біреу жазыпты мына фейсбук сайтта. Мен дейді шашымды қидырып, сөйтіп келе жатсам, бір алдынан бір кемпір шықты дейді. Сол кемпір айтты дейді, маған айналайын 200 теңге емес, мен бермеше алайын деп едім деп айтты дейді. Мен түгім жоқ, осындай бір неде тұрам, осындай деп бар баяндап берді дейді да. Сосын дейді, қана сөмкемді ақтарымды әйтеуір 200 теңге тауып бердім дейді да. Сосын жазып жатыр, бұл осы ел билік қаяқты қарап отыр, халықта осындай көбейіп кетті. Мен жаздым, Құдай осылай кездестіріп тұр, біреу ана шашымен бағын қиған деген, ана бағын жоғалтқан екеуіне алып тұр, сен де мен де болмады деп тұрмын деп. Енді бірақ көбісі менің сөзім түсінбейді да, енді ойлаңдар қазір, сендер ойлайсыңдар шынды ана кемпірге неге біз осындай, неге осындай жағдай жетті, оның пенсиясын көбейту керек еді, оның басқа деген, сонан бұл керемет болатын еді, бәсі де ойлайды көбісі. Бірақ Онан ол кемпірдің жағдайы жақсарып кетпейді ешқашанда. Құдай сынақ салса, сен ана қанша мына дүниең түгел болып тұра берсін, Алла тағала сенің өзің іштіктен ішкен асыңды өзіңе бұйыртпай қояды да. Асқазаныңа жарасып шыққан не істейсің? Міне, мейлі сен қанша бұл мүмкіндігің бола бер, ертең сен сол ақ дүниеңде тамағың қорыта алмайтын дәрежеде болса не істейсің мінекей? Осындайлар мінекей. Қаншамалар мына байлар болсын дүниесі жетеді сатып алайын деп жатқан анау онкологиядан жатыр тырнап жатыр осылар. Ал енді бұлар қаяқтан пайда болды? Бұлар да дүниесіздіктен пайда болды ма? Бұлардың бәрі кедейліктен ауырып жатыр ма қазір осындай аурулар? Қаншама адамдар жүрегін ақша сатып алып бүйрек ауыстырып келіп бүйректер тауып тоқтап қалады. Ақша жетеді мінекей. Осыларды қалай кім тоқтатады? Міне қазіргі біздің қоғамдағы жағдай осындайға не батырған, бір дене болса, ел билікте болса, дүние болса, біздің бәріміз түгелден қалады деген бір пікір қалыптасып жатыр. Онан ешқайсысына ешқашанда ол түгелденбейді, бұл жерде бірақ нәрсемен түгелденеді. Бұл ар-ұят пен қауіп мінекей қазір. Әркім өзі садақа бере білсе, әркім өзінің осы ата жолын әруақтан көтере білсе, сонда ғана дұрысталады. Міне осындай қаншама біз басымызда өтіп жатыр да. Тіптен кейбіреулер бар айтады, менде дейді дым жоқ дейді, беретін садақамда жоқ дейді да, дұға жасайды дейді да, жоқ болмайды, тап бірдеме деп. Біреулер шығады, мен тарихатты едім, мал жарайдым, енді сенің несімен кредит отыр едім дейді да, сен ондай болса,
Ондай болса, мен тіптен шешеме намаз оқыдым, үш күн ана аш жүр деп, соның наныңды сен садақаға бердім. Шошып кетіп, үш күн аш. Осындай жағдай болған пайғамбарымыз біреуге келіп айтып, мына менің Алланың есіміне балам ауырбады, дем салып бер деп алып келген ғой баласын. Сөйтсе, дем салып тайды, дем салып деген, үш күнде жазып кетеді. Олай болса, онда мен үш күн ораза ұстаймын Алланың ризасын дегенде. Ол жақсы уақыт қой, міне. Ең болмаса адам өзін сол мен сосын біреулер айтады, мен де жоқ аға дейді, мен осындай жұмысқа тұрайын деп отырмын, жұмысқа тұрғаннан кейін сізге салам дейді да. Мен айтамын, оның керегі жоқ енді ол кезде. Ондай сауда болмайды. Сен қазір деп алсаң, қолында қымбат телефон тұр. Соны арзан қайырластырып, соны дейді ғой. Олар жоқ, түк жоқ дейді да. Түк жоқ болатын болса, ауылдағы сол жердегі көршілерің бір мынау нені тауып ал. Бір мұқтаж біреуді. Сөйтсе соның сенің есігің алдында тегін жұмыс істеп бер деймін анау өзін. Айт сой, жұмыс істеп бердім деп, сол еңбегің саған. Міне садақа деген сол міне деген. Сосын мына сөзің садақасы бар. Көбісі мына алатта ішіндегісін ішіне тығады, ештеңе айтпайды, үйреніп білген. Осының өзі ана бүйректен деген қыспақ болады. Шалып, оны айту керек. Білгеніңді айтып тарату керек. Бұны пайғамбарымыз айтқан, ана ғылым білімді үйреніп, оны таратпаған адам қазынаны жауып қойып, кілтін беліне байлап жүрген сияқты дегенді. Кілтін беліне байлап алған, ана беліңе салмақ түседі дедің ғой. Сөйтіп таратпаған, қазір осындай жағдай көп, бәрі біледі де үнтінсіз отырады. Тағы мынандай жағдайлар болып жатыр. Біреу келіп, мына неге кіріп, толқып, бұл ата жолы деген ылғи қарағу, пәленше, түгенше бұлардың бәрі деді басында. Қарап отырсаң, сол енді бір мына не жағынан ау деймін, Алайдың бір ұрпақтары, мені атам қажыға барған, пәлен болған деп отырды. Соны ана әбілес әдейі арандатып отырды. Соған талайлар назданып отыр іштен, бірақ ештеңе айта алмайды. Сосын мен ана қосылымда оны сөктім, дым қалдырмай. Ал енді осыны енді сынағын сатып алдым деп. Үндемей қалма болады да, бірақ оны әбілес солай аз не отыр, арандатып отыр. Ол онан сайын, жұрт үндемеген сайын, ол өйтеді да, ол қана күнәнің бәрін, жұрттың күнәсін жинап-жинап алады да, ол бірден барып жол апатына өрлі қайсылып кетуі мүмкін. Міне, біз әбілес осындай бізді дайындатып, өз ағайындарымызды өзімізді өлтіруге осындай арандатып қойды да. Сондықтан ана жастарды тіптен боқтасаң да ұрысып тастау керек те, сөгіп тастау керек. Міне осыдан сен жаман болмайсың қайта, бір адамды болса да әйтеуір құтқарасың, бір адамды болса тосасың мінекей жолдан, жамандықтан. Осы жағдай қазір жоқ мінекей. Міне қазір енді бірте-бірте нұр түсіп жатыр, нұр көбейіп жатыр, халық арпалысып жатыр, ана ішіндегі жамандықтар бейнеленіп жатыр. Осы ана ата жолы деген, анау деген қайттан басталады. Өзіміздің мына осы ата жолының ішіндегі аққу сұңқарлар өздері көтеріліп сол өздері қашып жатыр деген. Бұл да жігер басты ескерткен ана атшалмандар шығады бірін бірін жейді деген. Сол атшалмандар келе жатыр қазір осы жағдай. Осыған келіп тірелдік енді. Сондықтан жүрген жерлеріңде мынау ол жұртысын емес, өздерің үшін ішіңдегілер шығарыңдар, білген нәрсеңдер. Айтыңдар қандай дұрыс емес, дұрыс емес деп айту керек та. Бірінші сонымен соғысу керек. Маған Алла тағала мен барым ана өзім ауылға барып 1200 шақырым Алматыдан жүрді. Жылына мен 2-3 рет баратын шығармын, айтып әкешімді көрсетіп дереу шығам да кетемін, сонда барамын да әкем шешемнің басына зираттап сол жерде бір әуелер соғанда қайтып келемін. Соны әлден айтып бұл кісі енді шынымен құп кеткен екен деп та, түбі Алматыдан келеді да зиратқа соғады да қайтады деп. Сосын жаңағы үйге соғып інілеріме соларға уағыз айтып келемін. Ақырында бір інім бар, енді көп оқып қойғанда сол 4 жылдан кейін ғана айтты, сіз неге осыны маған былтыр айтпадыңыз деп. Айналым, мен магнитофон жақтым осыны, жылда айтып жүрген осы ғой деп. Соны ақырында шешеміздің бір соңғы несін бергені отырған кезде мен айттым, енді осындай өзіміз ағайындарымыз ғой, түзелейік, анауың дұрыс емес, мынауың дұрыс емес деп жеке-жеке келсем, қарындасым тулап шықты, сен не қайдағым айтасың отырасың деп. Бір інім айтты, жұрт деген мәйдалап айтқан кезде жүрегіңе сіңіп кетеді бірден деп. Сен дүңк-дүңк кетесің деді де, осы екінші інім тұрып, сен пайғамбарсың ба не деп. Мен нем бар, бәрі жабылып кеткеннен үндеген жоқпын, үйге келгеннен кейін осындай бағдардан түсті, енді ағайындарың ештеңе айтпа деп. Өзіміз жетектейміз деп. Мен қайтадан шошып кеттім, болды қапын, не болып арты бір қиын болады. Сөйтіп жүрген шам мәйдалап деген інімнің, сол мен соған інім айтқан, айналайын ана сен келін етегін ашып жүр, сенде тұқымда бақсылық бар, біздің тұқымда
ертең келінді құрта салында тұрған батпақ қой бір жылдан кейін. Сонан сен қалай шығасың деп отырмын, сонысын айтып отырмын дедім да. Сонымен кетті, бір жылдан кейін келін сол ауырды, сонан кетті. 5 жыл ауырып, мына көкірек рағыменен қызы қасымда, мама көзің жұмба жұмба, көзің шаң кетіп қалайын деп отырмын алысқа деп атып кеттім деген. Артын үш баласы қалды. Сонан мен енді ана ызаланған сол енді оның несіне жаназасына барған жоқпын, қырқына бардым. Қырқына барсам, кәдімгі нені жайып қойған болды, ақ, пәленге оқы, Құран оқы, түгінгі Құран оқы деп. Сол жастарға келсем, отыр бәрі. Бата қайырыңдар ма десем, жоқ дейді. Қайырыңдар дедіңдер бүгін бата. Нешін дедіңдер деп. Құран оқитындарың болсаң, жоқ дейді. Сосын екінші жол дедім. Екінші жолы ана өздері мешітте молдан жалдап, сөйтіп алып келдіңдер деді. Бұл сезге сендер Құран оқу келдіңдер. Сендер тамақ жеу келгендер, ақшаларын тастап кету келгендер. Жалдап алып келдіңдер өзің, Құран оқу керек деп. Соған сөйтіп отырған кезде, ана неміз, құлағайымыз жылап отыр, неге жылайсың дедім де мен. Неге жылай берсің? Қызым ғой деді, шақырданың күйеу балаң дедім. Осыдан 5 жыл бұрын айтқанмын дедім. Қалған қызыңа еге бол дедім. Сөйтіп ем қасында апасы жүрегім жүрегім деді да ол жүрегі ұстап қалды мына кісіні айтып отыр деді. Міне ол болған жағдай мінекей бұл. Осы сонда не ана етегін жаппағаннан ана орамал тартпағаннан 40-қа келгенде келіні о дүниеге кетті міне. Міне болып жатқан жағдай. Осындай жағын барлық қазір барлық қауымда бар қазақтың бәрінің басында бар мінекей. Енді інімнің қызы келіп Алматыға оқуға келді. Ана көкірге барсаң шалбарын тастатып орамал тартқызып қояды деп біздің үйге жолаған жоқ. Қашып жүр. Сол жерде оқыды, білген. Соған жолаған жоқ. Сонан кейін бауырымның қызы келді, әйелінің інісінің. Қызы келді, оған мен айттым, бұл үйдің біздің үйімізге жататын болсаң, етекпен жүресіңдер, орамалсыз кірмейсіңдер деді. Сосын анау етек тартты, орамал тартты, етегін жапты. Ана қыз сөйтіп жүрген кезде, балдар жұмысқа жұмысқа тұрғызған екен. Апортқа мен енді. Ол өзі жұмыс істеп жүріп, ана ақшаларын төлеп, ақырында кейіннен соңдарымен сатып алды да, үйіне сіңілеріне көмектесетін болды. Оқуының бәрі бес болды. Енді ана інімнің өзінің туған менен кейін інім ғой, қызы оқуды бітірді, күйеуге тиді, әлі кезгеден бала жоқ. Міне, ал Құдайға не істейсің? Қанша жыл болды отасқаны, бала жоқ. Қосында неден бар? Етекпенен сол орамалдан болып тұр мінекей. Ал осындай қаншама мінекей. Талайға етегін жапсаң, бала көтерерім десе, ол қорқыныш. Айтпа дейді ол. Жаңағы қазір мен күйім бір жазып отыр, мен күйім кетем деп айтты, өтті, келмейтін болды деп, айлайымда қатын құран шығады, өтпейді десе, мен қайта-қайта сұрайды, ең не болады, нең не болады дейді. Енді қашанмен берсең тақы осылайтын, мен 3-4 ай болған жоқ па дейді да, нәрсе, орамал тартып жүргенін. Сонда ол жасы 50-ге келіп отыр өзі. Сөйтіп бір қанша уақыт бәрін бүлдірді, енді оған 3-4 айда Құдай түзеп беру керек. Қарашы біздің оны. А етегін жаптым бір міндет болды. Мен етегін жаптым ғой мен деп. Біз өзіміз қанша жыл осыдан өттік, сендер қазір осыны дайын беріп жатыр да. Мысалы мен осындай дәрежеге жету үшін қаншама сынақпен өтіп келдім. Көрдім талай нәрсені. Ең осы сынақ дегендігі өмірдің бәрі сынақ дейтін мен өзім кейде шынымен шаршап кеткен уақыттарым болды да. Бұл қашан таусылар екен деп. Сендер оны көріп жатқан жоқсыңдар, дайын әйтеуір өтіп жатсыңдар. Әр адам өзін өлшеп берген кезі бар. Бірақ енді кім ертең шынымен тақуалық мына жолын кезде, сол кезде сынай бастайды. А дегенде шынменен сен дейді. Қазір сендердің бәрің өзің тек отбасымыз басымыз дұрысталса, осы үйленіп алсақ, жағдайым дұрыс болса деген ойда болса, сонымен жүрсіңдер да. Асылбек қазір немен жүр дейсің? Сол бір осы қазақты бір қарықтылар мен осы қамшыстап еркек бір атайлап шығамын деп жүрген жоқ бұл. Қайтшы өзің сөйтіп ол жоқ ондай. Мен айтуым отбасың түзелсе жағдайың жақсы. Рас, ол да дұрыс. Оны дұрыс емес деп айтуға болмайды. Бірақ менің өзімнің өлшемімде қазір осындай жағдайда мінекей жан жақтан қысып жатыр да халық жұрт сондай әуре салсаңға түсіп жатыр. Сондай уақыттарда қазір қамшы ұстап атойлайтын адам жоқ мұнда. Арби жандар келді анау қаншама дейінен қараш келдерін қазір аппақ болып түзеп қалды. Ертең бұның бәрі кетеді ауырдың бәрі. Бірақ енді онымен шектелмейді ғой. Бұл жақсы отбасында түзеледі, бәрі түзеледі деген. Бірақ ол тек дүниелік нәрсе ғой, бірақ адам алдына үлкен мақсат қоймағаннан кейін осы жағы бір қиындау болады. Ол еркектікке жатпайды.
Міне қазіргі осы анау тұрғаннан жүрегі 45 миллионға деген ақшаға мен ал жүрек ауыстырамын деген сол біреуінде түпкі. Мүмкін бижанда тұр ма, мүмкін мына кенжебайда тұр ма. Оны менен де сендер артық болуларың керек та. Қамшымен бір тартып жүргенде ана аруақ еніп сендер арқылы болды жүрек орнына келді. Сондай болған ғой бұл мынаны. Әр адамда осындай біреуде жүрегі ауыр болды, менің қасымда қарақалпысынан келген жігіт соған айтты, саған жүрекке дем салатын не бар еді, бірақ ол да тастап кетті. Әр қайсында осындай болды. Мысалы бижанда ертең анау неше түрлі қотыр анау мынаны соған дем салатын қасиет береді, бірақ оны сынағын өту керек. Оны немен болды? Ақуат осы қамшы арқылы береді. Осы ата жолындағы осы біздің амалдарымыз. Бірақ ол кезде амалдар қандай болып отырады? Ол амалдарды үнемі зерттеп жетілдіріп отыру керек. Бұл үнемі осындай қандай нені салады, ертең соған қарама қарсы түсті ма, үнемі оны алға бастырып отыру керек. Қазіргі жағдай батаның өзі неге қиындап кетті. Қазір қарасаң Құранда қол қойып тұрмайтын болса, жұртқа түріне қарап тұра алмайды. Өйткені біздің түрімізде сұс бар, біздің ішімізде талайымыз жын тұр да. Сондықтан қазір ана аққулар бүйтіп бақайып тұрып бата беруге болмайды да. Жұртқа қарамай береді. Міне қазір Құранға қалып теріс қарап тұрып тұрады міне.